Қытай елшісі Қазақстан жерінде жүзеге асатын Қытай жобасына қатысты түсініктеме берді. Чан Сяоның пікірінше, наразылық акцияларының өтуіне үшінші бір тараптың ықпалы болуы мүмкін. Яғни, арандатушылық фактісі бар дейді. Ал қос елдің мемлекет басшылары арасында жасалған келісімге сәйкес, елде Қытайдың тікелей капитал салуымен 55 жобаның келісімі жасалған. Бұған дейін вице-премьер Жеңіс Қасымбек оның 15-і жұмыс істеп жатқанын және тағы 20-сы дайындық үстінде екенін айтты. Жобалардың жалпы құны 29 миллиард доллар. Бірақ бір аптадан бері Қазақстанның бірқатар қалаларында Қытай кәсіпорнының ашылуына азаматтар қарсылық танытып жатыр. Здесь именно в Казахстане. Бұл жобалардың барлығы екі елдің экономикасын арттыруға бағытталғанын айта кеткім келеді. Әсіресе ауыл шаруашылығында Қытай сіздер үшін үлкен нарық, сұраныс бар. Бұл жерде үшінші бір топтың әсері бар. Барлығы да басылады деп ойлаймын. Басылып та келеді. Өйткені оларды қолдап отырғандардың ақшасы бітеді ғой. Қытай жобаларына қатысты қарсылық акциясына бүгін президент те ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында түсініктеме берді. Қасым Жомарт Тоқаев 55 зауыттың ескі әрі тек Қытай азаматтары оған жұмысқа алынады деген ақпараттың жалған екенін мәлімдеді. Сондықтан халықты түрлі қауесет әңгімелер сенбеуге шақырды.